Түркістан облысында ағын су тапшылығын болдырмау үшін ауқымды істер жүзеге асырылып жатыр. Бұл үшін 6 жоба жасалған. Осының аясында бірнеше канал мен қойманың бөгеттері биіктетіліп, су жинақталуда. Саладағы жұмыстың жай-күйі облыс әкімі Мырзақ Шөкеевтің төрағалығымен өткен отырыста талқыланды. Түркістан өңіріндегі су нысандарын бір қолдан басқару жүзеге асырылуда. Өңірдегі 5 су нысаны республикалық меншіктен облыстық меншікке өтті. Олар бөген және қос қорған су қоймасы Түркістан Арыс пен Қараспан магистральды каналы. Ауыл шаруашылығы басқармасына қарасты бөген арнасы коммуналдық мемлекеттік мекемесі құрылды. Мұнда 200-ге жуық жұмыс орны ашылып, 30-дан астам арнайы техникамен қамтамасыз етілді. Ең үлкен мәселе ол су мәселесі. Әр цифрға, әр объемға жауап беретін жағдай болды. Аталмыш су нысандарында қазір ауқымды жұмыс атқарылуда. Осының нәтижесінде су шығын азайтылып үнемделді. Жыл сайын орын алатын төтенше жағдайға жол берілмеді. Каналдардың қос қапталы абаттандырылды. Түркістан магистральды каналында күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Бұл экологиялық ахуалды жақсартуға оң ықпалын тигізеді. Мәселен, бір ғана Кеңсай қос қорған екі су қоймасын салу жобасы бойынша 34 миллион текше метр ағын су жеткізіледі. Ордабасы, Сауран, Кентауды қосқанда 200 миллион ағын су жыл сайын жетпейді бізде. 520 миллион су келеді транзитпен, 370 су қоймасы сиымдылығы болса, келіп кетумен жалпы жыл сайын 520 келеді, ал бізге 720 керек. Оның бәрі содан шыққан. Бізге қазір бүкіл парктеріміз бар, жасанды көлі бар, есу каналы бар, шаға көлі бар, соның бәрін қосқан кезде 50 миллион тек қаланың өзіне су керек. Түркістан қаласының ішкі жүйелері мен жасыл аймақты шақыр айналасына құрылған азық түлік белдеуін ағын сумен қамтамасыз ету бойынша қарқынды жұмыстар жүргізіліп келеді. Облыс орталығында бірнеше жасанды көл салынып, есу каналының құрылысы жүргізілуде. Айта кетейік, жылына орта есеппен өңірде 100 миллиард теңгенің ауыл шаруашылық өнімдері алынады. Жалпы алғанда 80 миллион текше метр шамасында суды қажет етеді. Гүлмира Оңласбекова, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.